Әл-Фараби ізімен Шымкент қаласы Әл-Фараби атындағы ғылыми әмбебап кітапхана ұжымы осындай жобаны қолға алды. Аталған жоба арқылы рухани орталық қызметкерлері жұртшылықты Фарабидің туып өскен жерімен таныстырды. Сонымен қатар ғұлама еңбектерін оқып білуге ынталандыру да жоспарланған. Тұңғыш рет қолға алынған шарада бірінші болып бір топ бақ өкілдері ұлылар мекеніндегі тарихи орындарды аралап қайтты. Жоба қатысушылар алдымен Отырар ауданының орталығындағы Руханият Әбу Насыр Әл-Фараби музейіне аялдады. Мұнда ұлы ғұлама жайлы мағлұматтар сақталған. Атап айтар болсақ, араб елдеріндегі ғалымдардың қазақстандық Фараби танушылардың еңбектері мен кітаптары, суреттері сақталған. Сонымен қатар мұнда Сирия астанасы Дамаскіден әкелінген топырағы мен құлпытасының бір бөлігі бар. Жалпы мына тарихи жәдігерлерге деген көзқарасты түбегейлі өзгерту керек. Бұл халықтың, елдің, мемлекеттің сақтауында тұрғаны дұрыс, және бұған қорғауды күшейту керек сияқты. Одан кейін мына осы Отырар қалашығының өзін туристік үлкен орталыққа айналдыруға күш жұмылдыру керек сияқты бізге. Шараға алғаш болып журналистерді жұмылдыру да бекер емес, өйткені ел жұртқа Әл-Фарабиді, оның еңбектері мен тарихи орындар жайлы ақпарат таратуда бақ өкілдерінің еңбегі ерен. Сондықтан жоба осылай бастау алды дейді ұйымдастырушылар. Айтуларынша шара алдағы уақытта да өз жалғасын табады. Аталған жоба аясында біз Әл-Фараби бабамыздың туып өскен өңірі Отырар ауданына сапар шектік. Осындай бір жүріп өткен жолдарымен де біз жүріп өту мақсатында жүзеге асырып отырмыз. Енді алдағы уақытта аталған жоба өзінің жалғасын табатын болады. Сондықтан мынау Шымкент қаласы тұрғындарын, Түркістан облысы тұрғындарын Әл-Фараби жолымен жүріп өтуге біз кеңес береміз. Айтып өтейік, шара аясында қатысушылар музейден бөлек Отырар Төбе қалашығында болып, ондағы тарихи дүниелерді тамашалады. Алдағы уақытта жобаға ізденімпаз жастар мен тарихшы этнографтарды тарту жоспарланған. Себебі жоба арқылы жастар өз білімдерін жетілдіреді. Отырар ауданынан Мақсұт Жарылқасын, Ержігіт Малик, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.